Енді Димаштың да бала кездегі алғаш сахнадағы орындаған өнеріне бір шолу жасап, назарымыз экранда болсын. Ақ көгершін, көгершін, қуанып құс сен едің, бар кезіп қайтел үшін, кең дүниенің көлемін. Батыр болған жазбасынан тоқаңды тасымайдың өз қасынан. Жазы жаз болса дағы жан отты деп артық көріп сыйлапты жолдасынан. Jamaica, dove sei tu giorno preso gino a smamocchia riadeta. Oggi tu me vedi ne tornare camona bella riadeta. Ay barakeldi. Ақтөбенің сахнасынан басталған мінекей Димашымыз осылай көз алдымызда өсті. Енді Димаштың жан бауыры Мансұртай отыр. Димаштай әлем танитын үлкен әншінің бауыры болу қалай? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Күтті кезімде оның әндерін естігенде мен де болашақта танымал музыкант боламын деп үміттенетін едім. Қазірде оның деңгейіне жеткім келеді. Аумин. Көке дейтін. Көке деп атауының өзі бір ерекше құлаққа жылы естіледі ғой. Мансур да, Раушан да Димашты көке деп айтады. Қандай ағаларын. Сондықтан екі бала ішінде көкелері кішкене қашықта жүр, сағынады, бірақ күнде сөйлеседі. Мансурдың музыкаға жасап жатқан алғашқы қадамдарының ең бірінші тыңдарманы да, ең бірінші сыншысы да, ақыл айтатын жаңағы қамқоршысы да көкесі. Тіпті осы бүгінгі хабарға шығатындығын түнде көкесіне айтып, қандай шығарма орындаймын, соның барлығын көкесімен ақылдас болады бізден бұрын. Тек қана Мансур мен Раушанға ғана аға емес. Мына біздің көшеде қаншама бала бар. Қазірдің өзінде Димаш келеді ғой. Кәдімгі ізінен балалар деген шобырып жүреді. Сосын бір қызығы, жаңағы кішкентай балаларды кезек-кезек Димаш мойнына көтеріп алады да. Өзі ұзын ғой енді. Ана балалар енді бір үлкен биікке таудың басына шыққандай болатын шығар деп ойлаймын. Сол әлі күнге дейін енді Димаш қанша әлемге танылып жатыр, бірақ соның бәрін өзі біздің көшеге келгенде ұмытып қалады. Сосын бір қызығы, мына біздің жан-жағымызда тұратын барлық үйде балалар бар ғой енді. Бірақ осы Қанекең екеуміздің үйіміздің ортасында ойнайды жаңағы балалар. Иә, футбол. Өзі қазір сол көшеде бала көп дейді ма, біздің үйдің қасында машинада жүрмейтін болды тек. Ана балалар ойнайтын сияқты. Соның бәрі сол Димаш қалыптастырып кеткен деп ойлаймын. Өйткені Димаш шығады, сорда, футболда сол бүкіл баланы ертіп. Былтыр келгенде мына бассейнге кеткен ғой. Бүкіл баланы шұбыртып алып, өзі жаңағы не болады ғой, үйректер болады ғой, алдында балапандарын бастап баратады. Сол сияқты бүкіл бала шағаның бәрін алып барады сол неге. Иә, әлеуметтік желі арқылы байқаймыз, өте балажан. Жаңа бассейннің күзетшісі айыра алмапты. Кетіп баратқанда айтады дейді. Әбден 2-3 сағат суға түскеннен кейін балалардан. Анау Димаш емес пе деп сұрайды дейді.
Димаш емес шығар деп ойлаған ғой. Бүкіл бала, бүкіл қара сирақ баланың бәрін қасына ертіп жүргесін. Сондай ол тек Димаш бүкіл Мансур мен Раушанға емес, бүкіл көше, бүкіл балалар күтеді Димашты. Димаш та өзі әке болатындай жасқа келіп қалды. Жалпы үйлену мәселесі қалай болып жатыр? Осы тұрғыда өздеріңізбен былай ақылдасып, сырын айтып, сөйлесе ба? Сіздер бір талап қоясыздар ма? Келін бала осындай болсын деген сияқты. Біздің үйде таза еркіндік қой. Сондықтан енді қай балада амандық болса, өмірлік өзінің серігін кездестірген күні, тағдырдың бұйыртқан күні үйленетін шығар деген ойдамыз. Баламен күнде осы жөнінде сөйлесеміз ғой. Сонда ол да күледі. Ой, ағатай, адам кездескен кезде амандық болса бір күні қуантамыз сіздерді деп. Сондықтан енді бір жақсы адамы кездескенін күтіп жүрміз. Жақында осы сұрақты сұрадым Димаш. Иә. Сосын енді ол Светаны жеңгесі ретінде қалжыңдап ойнай береді шын айтқанда. Сосын Димаш қайтам ғой енді. Света табақ алып жатыр келіп үлкендердің алдынан. Келін қашан келесің деп жаңағы Димаш қасымда тұрған Димаш төртсем айтады. Жас қой әлі қызмет етсін дейді. Светаға қарап. Қандай күшті. Жалпы Димаш арқылы күллі әлем қазақтың отбасылық институтын таныды. Былай қарағанда бізге бір осында Димаштың Астанада концерті болғаннан кейін Жаңа Зеландиядан Рай деген ханым келді. Сол одан кейін ол кісі Жаңа Зеландия жаман аурумен ауырған екен. Сосын орнымнан тұру мұң болды дейді. Мен енді бұл дүниенің адамы емес шығармын деп ана дүниеге дайындала бастаған кезде маған бір тылсымнан келген үн секілді болды Димаштың әні дейді. Мен армандадым, шексіз армандадым дейді. Мен осы Димаштың бір концертіне қатыссам ғой деп. Содан соң күнде таңертеңнен кешке дейін тіпті 24 сағат Димаштың әнін қосып тыңдап жатамын дейді. Содан соң жаңағы анау бассейнге бара бастадым, қозғалып жүре бастадым, бір күні қалпыма келе бастадым. Мынау өмірге деген құштарлығымды оятты. Содан кейін мен неге енді арманым шексіз болды, неге Димаштың еліне барып, Димаштың концертіне, елінде концертіне неге қатыспаймын деп. Содан кейін осында келгеннен кейін сол тарихты естіп, Қанат пен Света, сіз үйге жүріңіз, Димаштың кіндік қаны тамған үйді көріңіз, топырақты көріңіз, анау біздің үйімізде дастарханда болыңыз деп алып келген. Сол дастарханның басында біз бас қостық. Сонда осы оралдар менің қасыма отырғызып қойған апайды. Сосын Жаннұр деген қарындасымыз бар, аудармашы. Сол біздің әрбір салтымызға назар аударады. Жаңағы жүгіріп жүр. Мына кішкентай жаңағы балалар жүгіріп жүр. Олардың түсінігінде мүлде жоқ қой жаңағыдай андай адамдардың арасында қарым-қатынас. Жаңа біздегідей Мансұр қолына су құйған шығар. Мансұр емес. Қолға суды Димаш құйды ғой. Ой, қандай, осының өзі бір керемет қой. Димаш иығына сүлгіні салып, қолына құман мен легенді алып кіріп келген кезде, ана шалқасынан түсіп шетелдіктер түгілі ол қазақтардың арасында әлі қолға кездестіре бермейміз ғой сондай дәстүрді. Димаш деген бір аспаннан түскен адам секілді ғой. Иә. Сөйтіп отырғанда біздің бір ақсақалымыз Димаш бәріміздің қолымызға су құйды. Ол енді біз үшін бала ғой енді, қалай дегенде де. Ол әлемдік жұлдыз болғанмен біз үшін бала, біздің көз алдымызда өскен. Сондай кішіпейілдікпен біздің қолымызға су құйып жатыр. Бір кезде кім айтады, ақсақалымыз, Қойшыбек ақсақал айтады ғой, Димаш мә деп құлақ беріп жатыр ғой, қойдың құлағын. Иә. Анау қойдың құлағын бірден аузына салып жатқан кезде ана кісі сұрайды, неге, не істеп жатыр Димаш деп. Мен айтамын, бізде дәстүр осындай. Сосын біздің келіншектеріміз бәрі сол оразаның кезі ғой. Орамал тартып алған, бәрі тізіліп келіп, сәлем салып, табақ алып жатыр. Бұл қандай дәстүр деп. Содан кейін қатты таңғалады. 3 буын бір үйде қалай тұрады деп. Атасы, әжесі, әке шешесі, немересі. Мен айтам, егер Димаш үйленіп, Құдай қаласа баласы болатын болса, 4 буында тұра береді. Біздің дәстүріміз сондай деп. Сондай бір тамаша дүние болды. Ана кісі сонда маған айтқан сөзі, аудармашы арқылы сөйлесіп отырмыз ғой. Мынау не деген ғажап дәстүр. Сіздердің ұлы мәдениеттеріңіз бар екен деді. Мынау ұлы мәдениет қой мынау. Өкінішке қарай біз осының бәрін, бізде де болған шығар бір кезде. Біз бірақ осының бәрінен ажырап қалдық қой. Біз қазір адамды сағына алмаймыз.
біз өзіміздің туған баламызбен бұлай араласа алмаймыз. Ал сіздер қандай ғажап дәстүр, керемет деп. Отбасындағы құндылық деген енді біздің атадан балаға мирас болып келе жатқан дәстүрлі өзіміздің ұлттық сабақтастығымыз ғой. Әкеден көрген тәліміміз, анадан көрген іліміміз қашанда өзінің жалғасын табатын өзекті тақырып. Сондықтан ең бірінші ұлттық құндылық, ең бірінші үлкенге құрмет, кішіге ізет. Осы бағыттан таймасақ, осы бағыттағы тәрбиемізді ұл қыздарымызға сіңірсек деген ниетпен келе жатырмыз. Осы ата-бабамыз салып кеткен дәстүрлі жолдан таймасақ, барлығы да жақсы болады деген ойдамыз. Өте дұрыс айтасың. Өйткені қазақ қашаннан да өзі қонақ жай, өзі үлкенді сыйлайтын, атам заманнан келетқан дәстүріміз, қағидамыз ұстанатын болсақ, шынымен де алысқа баратын, биікке жететін елдің біріміз, Құдайға шүкір. Мына Димашымыздың өзінің сахнада өзін ұстауы, берген сұхбаттарын бәрін қарап отырсақ, бір өте бір ізетті, үлкен тәрбиеден шыққан бала екені көрініп тұрады. Әлемнің бәрі осылай қабылдайды дейтініміз де сол. Қазір әлемге бізді жарқырата танып жүрген, елімізді танып жүрген ол Димаш. Соның жаңағы қарапайымдылығы, мына жердегі бір керемет мынау жүрегінің ақтығының бәрі анау көрініп тұрады да. Сондай ұлды тәрбиелеу үшін не істеу керек? Мысалға біз бәрімізде сондай ұлдарымыз болғанын қалаймыз. Біреу чемпион болса дейміз, біреуі керемет әлемге аты шыққан әнші болса дейміз мысалға. Құдеке, сіздердің де отбасыларыңыз ел мен жұртқа үлгі болатындай әдемі өнегелі отбасы ғой. Үйлеріңізге барған кезде балаларыңыздың тәрбиесін көріп, сөйлеген сөздерінің мәнерін көріп, кішіге құрмет, ішіге жасап жатқан ізеттерін көріп, қашанда риза боламыз. Сондықтан да енді біз енді ата-анамызбен өмір бойына бір шаңырақтың астында өмір кештік. Ол кісілердің тәрбиесіне қашанда малынып өстік. Сондықтан кішкентайынан ата көрген, әже көрген балдар бала кезінен бастап қазақтың дана сөздеріне, ертегі қиял ғажайып аңыз әңгімелеріне тояттап өседі. Әжелеріміздің мақал мәтеліне. Әрине. Мына Светаның өзі үлкен ата мен әженің қызы болғандықтан мен кезінде өзім ұнатқанмын деп қояйын. Бұл да өзінің ата әжесінен көптеген жақсы тәлім тәрбиені аңыз әңгімелер арқылы, көптеген қызықты ертегілер арқылы бойына сіңірген. Сондықтан да біздің жаңа айтып отырған сөзіміздің сабақтастығы ғой, ұлттық дәстүріміз, бағыт бағдарымыз сол өзінің өзегінен ажырамаса, жақсылыққа қарай қадам басатындығымыз сөзсіз. Бәрекелді. Ата әженің мектебін көріп өскен бала өте жақсы болады деп түйіндейміз ғой.